Наурыз келсе, құт келгені халайық, мейрамдатып, қанекей ән салайық, есік ашып, шашу шашып, ел болып қарсы алайық. Наурыз – қазақтың ұлттық мерекесі, ұлыстың ұлы күні. Бұл күні күн мен түн теңеледі. Адамдар бір-біріне деген реніштерін ұмытады, татуласады. Айрылып қамажайдан болдым күлкі, болдым күлкі. Айрылып қамажайдан отырғанда келеді қай жерімнен ойын күлкі, ойын күлкі. Ахау, халилайым, лилайым, қамажай, алдым келген сәулетайым, сәулетайым. Халилайым, лилайым, қамажай, алдым келген сәулетайым, сәулетайым. Мұнда қамажайдың алтын жүзі қамажай отыр мекен көзін сүзіп, көзін сүзіп. Көрмесе жарты сағат тұра алмау шегіп. Сіздерге бақ, береке, ырыс пен несібе, мол бақыт тілейміз. 19 Шомбыр тобы барша ұлағатты ұстаздар мен студенттерді ұлыстың ұлы күні, қазақтың төл мерекесі 22 наурызбен шын жүректен құттықтаймыз.